Наурыз мейрамының мемлекеттік мереке болып бекітілгеніне биыл 15 жыл. Ал 2010 жылы Біріккен ұлттар ұйымы Наурыз айының 21 жұлдызын халықаралық Наурыз күні деп жариялаған. Негізі мерекенің шығу тарихы 3000 жылдан әрі деген дерек бар. Я, Наурыз әлемнің ең көне мейрамдарының бірі. Орталық Азия жұртшылығы оны 5000 жыл бойы тойлап келеді. Парсы тілінен «нау» жаңа, «рус» күн деген ұғымды білдіреді екен. Сондықтан бұлай жыл басы саналған. Биыл мемлекет басшысы оған айрықша ден қойды. Қасым Жомарт Тоқаевтың ұсынысымен мейрамның арнайы тұжырымдамасы бекітіліп, бұдан былай жыл сайын 14 мен 23 Наурыз аралығында наурызнаманың 10 күндігі ерекше аталып өтетін болды. Осылайша мерекені тойлаудың жаңа дәстүрі енгізілді. Наурыз жаңару мен жаңғырудың символы. Сондықтан төл мерекеміздің мазмұнын байытып, оны барынша ерекшелеп, жаңаша атап өтуіміз керек. Бұл қадам қоғамды ойыстырып, ұлттық бірегелімізді айшықтап, ел бірлігін нығайта түсуге ықпал етеді деп сенем. Наурызнама бастауы көрісу күні. Оны халық амал мерекесі деп те атайды. Ол батыс өңірлерде ерте заманнан қаймағы бұзылмай келе жатқан дәстүр. Бұл күні адамдар бұрынғы өкпереін шын ұмытып, бір-бірінің басына амандық, деніне саулық тілейді. Әрбір үйге дастархан жайылып, ол түнге дейін жиылмайды. Үйге келген мейманды қабақ шытпай, көтеріңкі көңіл күймен қарсы алып, дастархан басында бар тәттісін ұсынады. 14 Наурыз бұл әуелден ұлыстың ұлы күні. Оны Шәкәрім Құдайбердіұлы баласын айтып кеткен, жазып кеткен, Ахат деген ұлы естелігінде жазды. Көрісу жаңа жылмен бірін-бірі құттықтау. Бірін-бірінің шуағын беру, бөлісу, кеудесіндегі сезімін бөлісу, содан басталады, әуелі көкіректен басталады. Сондықтан бұны көрісу күн емес, енді жыл басы, мүшелдік жыл басы, ұлыстың ұлы күні деп мәртебе беру керек. Мына жер көк табиғат қар мұз еріп ызғар кетеді ғой. Сол кезде адамның жаны да жаңғырады. Адам жан дүниесіндегі ызғар, мұзғар еріп, ол да жібіп, ол да кетеді. Нұрланады адамның жаны. Бұрынғы реніш, өкпе, наз болса, тіпті қастық болса да, мынау эмоционалдық қоқыстар қайда адамның реніші. Соның бәрі кетеді, тазарады. Адамдар көрісіп, бір-бірімен қауышып, бір-бірін кешіреді. Ал 15-ші Наурыз қайырымдылық, мейірім мен татулық күні. Сүрінгенге сүйеу, қиналғанға демеу болу қазаққа ежелден асарлату деген атпен таныс. Халқымыздың бірлігін бекемдеп тұрған дәстүр биыл елдің барлық өңірінде волонтерлік қызметпен жалғасты. Мәселен, астаналық еріктілер ерекше балалардың еміне жәрдемдесіп, орталықтарды қажетті жабдықтармен қамтыды. Бір-бірімен көрісу деген нәрсе бар, қыстан аман шықтық деген, Наурыз деген үлкен мейрамымыз бар. Оның үстінде биыл осы ораза айды, Алла Тағаланың мейірімі төгілген ай, осы Наурызға келіп отыр. Осы үш мерекені біз ерекше атап өтуге, еріктілермен бірге атсалысудамыз. Наурызнаманың келесі күні мәдениет және ұлттық салт дәстүрге ойысады. Елдің түкпір-түкпірінде ұлттық құндылықтарымыз насихатталды. Мысалы, биыл Астана опера театрының ұжымы мейрамға ерекше дайындалды. Гала-концерттің бағдарламасы ұлттық туындыларға бай. Қазақтың музыкалық шығармалары батыс Еуропа классикасымен қатар ойналды. Кешке театр әртістері, топтың жетекші солистері, қазақстандық опера және балет сахнасының жұлдыздары қатысып, көрерменге ерекше күй сыйлады. Я приехала из России. Мен бұл академияға былтыр Ресейден келдім. Биыл алғаш рет Наурыз мейрамына қатысқалы отырмын. Сондықтан бұл мереке арқылы қазақ мәдениетімен танысуға мүмкіндік туды. Бір ай бойы тыңғылықты дайындалдым. Осы қазақ халқының Гүлдерай, Бипыл әндерін орындайын деп жатырмын. Бұл күні ұлттық тағамдарымызда ерекше ұлықталып, Наурызда Наурыз көже ішу заңдылық. Алайда мерекелік дастарханға басқа да тағамдарымыз қойылатынын ұмытпаған абзал. Қазіргі аспаздар бүгінгі тұтынып жүрген асымызға жаңа леп беріп, ұмыт қалғанын жандандырып жүр. Бұл елдегі ұсынылатын ұлттық тағамдарды жаңғырту үрдісі қалыптасып келе жатыр деген сөз. Жалпы қазақ ертеден асты қадірлеп, жоғары бағалаған. О замандағы елдер тағамдарды жазда да, қыста да бұзбай сақтаудың әдістерін жақсы білген. Астаналық этнограф Айгерім Мұсағажинова Қазақстанның өңірлерінде экспедиция жасап, қариялардан бұрынғы рецепттерді жинаумен айналысады. Ол 2019 жылы кітабын жарыққа шығарыпты. Онда ұмыт қалған 200-ге жуық қазақ тағамы таныстырылып, олардың дайындалу әдістері көрсетілген.
Ойлаймыз, қазағымыз тек қана бешбармақ пен бауырсақтан ешқандай тамақ білмейді дек. Жоқ, мен өзім 10-15 жылда қазақтың тағамын зерттеп жүрмін. Дәрумен өте көп, денсаулыққа пайдалы, оның тағы да философиясы мықты. Жай тамақ ішкен жоқ. Мысалы, әрбір тамақтың өзінің философиясы бар. Қазір өзі әрбір Қазақстан аймағында өзінің брендін шығаруға болады. 17 наурыз шаңырақ күні. Отбасылық құндылықтар дәріптелетін күн. Қазақ мәдениетінде шаңырақтың қадір қасиеті айрықша. Ол ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан материалдық және рухани мұра. Сонымен қатар отбасының тұрақтылығы мен ұрпақтың үздіксіз жалғасуының символы. Бұл күні елордалық жас жұбайлардың некесі бәйтерек монументінде салтанат түрде қиылды. Шараның дәл мұнда өтуінің өзіндік мағынасы мен тәлімі бар. Жаңа өмірге қадам басқан жастардың құрған шаңырағы бәйтеректей биік болсын деген ниетте ұйымдастырылған. Шарада 55 жыл отасып, өмірдің ашысы мен тұшысын бірге көріп келе жатқан ерлі зайыптылар да болды. Жас жұбайларға біз ұсыныс бердік осындай бәйтеректе салтанатты түрде керек пастерге қатысастар ма деп, шаңырақ күнде орай деп. Жарты ғасырдан астам отау құрған отауларға бүгінде сол өзіміздің сый-сияпатымызды білдіріп, сол кісілерді келе жатқан жастарға, жас семьяларға үлкен үлгі болсын деп, арнай осылар осы мерекені қос мереке қылып ұйымдастырып атырмыз. Ұлттық киім ұлт бейнесі. Бұл күнде айрықша мерекеленді. Ұлттық киім туралы тарқата бастасаңыз, тымақ, тұлып, тон, шекпен, шапан деп айтып таусалмайсыз. Әйелдердің әсемдігі үшін киетін киім кешек түрде көп. Қазір қолданыстан қалыс қалған қазақ халқының киімдерін қайта жаңғыртып, насихаттап жүргендердің бірі Тарбия Айдынбаева. Ол ғасырлар бойы атадан балаға мұра болған төл мәдениетіміз тысқары қалмаса екен дейді. Біздің үлкен ата-бабаларымыздан қалған аманатымызға қиянат жасамай, оны осы жастарға жеткізу арқылы біздер, менің ойымша, ұлттық құндылықтарымызды сақтауға да кішкене үлесімізді қосып отырмыз деп ойлаймын. Біздердің шапандарымыздың ерекшелігі ол оюларымызға байланысты. Ешкімге ұқсамайтын, өзіндік стилі бар, өзіндік ролі бар, өзіндік мағынасы бар. Жалпы көктем табиғаттың жаңарып тіршілік қайта жанданатын мезгіл. Айрықша мейрам ұлыстың ұлы күні де жаңару, жаңғыру ұғымдарынан құралған. Сондықтан 19 наурыз жаңару күні деп бекіді. Жаңару күнінде жаңа көшеттерді, жаңа ағаштарды отырғызып қана қоймай, ол біздің тереңге ойлайтын тамырларымыз, яғни болашақ ұрпаққа, жаңа саяси өзгерістер мен экономикалық өзгерістер, әрине руханият саласында жасалатын жұмыстар, соның барлығы болашаққа деген сенімді, болашақ ұрпаққа деген жол көрсету, үлгі көрсету және солардың тамырлары терең бойлап, ертеңгі күні еккен ағаштарымыз үлкен бәйтерек болып, қазақ елінің гүлдену жолында қызметін атқара берсін дегіміз келеді. Наурызнама 10 күндігінің 7-ші күні ұлттық спорт күні. Ел ішінде өтетін кез келген мереке ұлттық ойындарсыз өтпейді. Олардың ішінде бәйге, көкпар, аударыспақ, жамбату, теңгелу, құсбегілік, тоғызқұмалақ, асығату және садақ тарту бар. Мәселен, ақыл-ой зеректігін шыңдайтын ұлттық ойындардың бірегейі тоғызқұмалақ. Қазір 200 мыңнан астам бала осы үйірмеге қатысып жүр. Осы бір ғана ұлттық ойынымыз қазақтың әлемдік мәдениетке қосқан үлесінің жарқын үлгісі. ЮНЕСКО оны адамзатқа ортақ мәдени мұра ретінде таныды. Біз бұрын дене шынықтыру пәнінің мұғалімдеріне тоғызқұмалақ үйретуді тиісті оқу орындарымен келісіп жүредік. Ал енді төменгі сыныптарда математика оқытқанда, арифметика оқытқанда кәдімгі мысалдарды тоғызқұмалақтан алса дейміз. Біздің тарихымыздың әр кезеңінде ұлы тұлғалар тоғызқұмалаққа назар аударып ойнап келген. Мысалы, Абай өзі ойнап қана қоймай, маңайындағыларға жарыс ұйымдастырып, тұтас мектеп қалыптастыруға ықпал жасаған.
Қазақ пен 100-ден астам ұлысқа мекен болған еліміздің ынтымағы берік, бірлігі мығым. 30 жылдан аса уақыт бір ананың баласындай түрлі этнос өкілдері тату өмір сүріп жатыр. Қазір халық саны 20 миллиондай болса, оның 70%-дан астамы қазақ. Қалғаны түрлі этносқа жатады. Мәселен, орыс 15, өзбек 3, украин 2%, ал татар, әзербайжан, корей мен басқа халықтардың өкілдері 1%-дан асады. Не дегенмен бәрінің татулығы берік. Наурызнаманың 8-ші күні ынтымақ күні. Елімізде әр түрлі этнос өкілдеріне олардың тілін дамытуға, олардың дінін сақтауға, олардың мәдениетін әрі қарай дамытуға барлық жағдай жасалған. Бізде ешбір этнос өкіліне ешқандай қысым жасалмайды, өйткені біздің саясатымыз, ел саясаты осылай қалыптастырылған. 30-дан астам ел тәуелсіздігімізге жыл болды. Біз осы тәуелсіздік жылдардың ішінде жақсы бір достық мәдени ынтымағы жарасқан елге айналдық. 22 наурыз жыл басы халқымыздың салт дәстүрі мен құндылықтарын санада тағы бір жаңғыртып тарихтың жаңа бетін ашуға шабыттандыратын күн. Бұл күні еліміздің барлық алаңдарында мерекелік концерт ұйымдастырылады. Алматы қаласында Абайдан бастап достықты бойлап Абылай хан даңғылына дейін жеткен наурыз думан керуені көпті таң тамаша етті. Қала тұрғындары батырды да, ақынды да, сұңқарды да көре алды. Жалпы халықтық сипатқа ие мерекені президент Қасым Жомарт Тоқаев та халқымен бірге қаймана қазақтың ортасында тойлады. Бұл жолы үйреншікті ресми классикалық костюм емес, ұлттық киімді киіп шықты. Наурызнаманың 10 күндігі жаппай тазалық акциясымен түйінделді. Жалпы ұлттық тазару күнінде азаматтар таңмен таласа киіз үйлерді жинап, көше, аула мен саябақтарды қоқыстан тазалауға кірісті. Осылайша наурызды тойлаудың жаңа форматы биылдан қалыптаспақ. Наурыз айы жаңа дәуренді айшықтайтын өткенді саралап, бүгінгіні бағамдайтын кезең. Биыл мейрам, наурызнама дәстүрі арқылы қайта жаңғырып, жоғары деңгейде аталып өтті. Мұндай қадам ұлттық болмысты жоғалтпаудың бірден бір жолы.